елордада екі жыл бойы жалған шот фактуралары жасап мемлекетке 490 миллион теңгеден астам аса ірі көлемде зиян келтірген қылмыстық топ сотталды қаржы мониторинг агенттігінің хабарлауынша көлеңкелі экономикада түрлі қылмыстар жасаған жеті күдікті ұсталған оны айыпталушы хан виталий басқарған ол өз клиенттерін бюджетке салық төлеуден босату мақсатында осындай айлаға барған енді төленбеген салықтар камералдық бақылау және салық тексерістері арқылы өндіріледі сот Баста айтталушы хан виталий васильевичті нақты мерзімге төрт жылға бас бостандығынан айыруға ал заңсыз ақша жинаумен айналысқан екі адамды шартты түрде бас бостандығынан айыруға үкім шығарды үш айыпталушыға да ұзақ мерзімге коммерциялық ұйымдарда басшылық қызметтерді оның ішінде шот фактураларды беруге байланысты лауазымдарды атқаруға тыйым салынды